Қасиетті қаламызда оңтүстік Қазақстан облыс әкімінің бірінші орынбасары Әліпбек Өсербаев бір топ өзбекстандық делегациямен келді. Ондағы мақсат арнайы іссапармен жүрген делегацияға қасиетті киелі жерлермен таныстырып кесенеге зиярат жасау. Айта кетсек, аталған өзбекстандық делегация іссапарларын Астана қаласындағы парламенттен бастап, онда екі ел арасындағы түрлі келіссөздерді жасап, іс-шараларды түзген. Сонымен қатар Қызылорда облысында болып, ондағы аралға қатысты жалпы экологияға қатысты мәселелермен танысқан болатын. Ізін ала, біздің қалаға да ат басын бұрған делегация құрамында Өзбекстан Ойли парламенті депутаты Алиханов Бори Мырзамен, заң шығарушы палатаның мүшесі Айтжанова Нурия ханым, және де Қазақстан Республикасының парламенті мәжілісінің депутаты Қаратаев Фахридин мырзалар бар. Еске сала кетейік, Өзбекстан билігіне Шавкат Мирзияев келгеннен бері екі ел арасындағы қарым-қатынастың жиілей түскені рас. Бұл елге жаңа президент сайланғаннан кейінгі алғашқы болып мемлекеттік сапар жасап отырған да біздің елбасы болатын. Жалпы Шавкат Мирзияев біздің елмен байланысты бекемдей түсуге айрықша мүдделі екенін биылғы наурыздағы Қазақстан сапарынан да айқын аңғарылған еді. Сол сапардың аясында көптеген құжатқа қол қойылып, қазақ-өзбек қатынасы жаңа белеске қадам басқан. Аз уақыттың ішінде екі ел президенттерінің біраз жүздесуінің өзі елдер арасындағы шешімін күткен көп мәселенің жиналып қалғанын, уақыт оздырмай көптеген келісімдерге қалта қол қойып, ынтымақтастыққа жаңаша серпіліс жасаудың қажеттілігі болғанын көрсетеді. 27 күннен бастап біздің Қазақстанда Өзбекстанның парламенттік бір топ депутаттар келіп, біздің елімізді мен араласып, осы Қазақстан мен Өзбекстанның күннен-күнге қарым-қатынастары нығая түсіп жатқандығын өздеріңізде куә болып жүрсіздер. Бұл енді әрине Орта Азияда екі елдің қарым-қатынастарды тағы да нығая түседі деп ойлаймыз. Ал сапарға тосын шығарып тұрып, алашапанда ағайындылар. Досын қазақ болсын деп ата береді екен. Бұл қазақ халқының адалдығын, досын жауға бермейтін жаугерлігін, қонағына деген кең пейілділігін аңғартса керек. Түбі бір түркі жұртына өзбекті қазақ өз ағам деп сыйлайды. Бауырлас көршілес халықтар арасындағы тарихи достықтың тамыры тереңге. Әрине дәуірдің әр жылдары әртүрлі мәселелер, түрлі-түрлі оқиғалар орын алғаны белгілі. Десе де екі елдің ежелгі достық ұстанымына тәуелсіздік жылдарында еш сызат түскен жоқ. Терезесі тең ел болып, өз тәуелсіздігін алған күннен бастап бір-біріне құшақ ашып, аралас-құраластықты арттыра түспегенімен көршілес елдер арасында байланысты суытатындай жағдайлар орын алмады. Мана бірнеше күннен бері біз өзбекстандықтар, Өзбекстан парламенті вәкілдері Қазақстанда мехмандамыз. Торысын айтадыған болсақ, бұл мехман десек ем нақылай болады, чүнкі өзімізді үйде іс қылыпмыз. Асасы мақсат келішімізден, асасы мақсат әвәлінбор мана шу ікіта халқ ортасында, өзбек халқы білән қазақ халқы ортасындағы бірадарлік, ағайынылық, яқын қошынышылық, қарымдаш ұруғылық хаммасы бізді халқымызды, әзіздатларымыздан қоған мирос сипатыда. Хазіргі күнде давам ететкен бір қандайдыр яқшы бір ананаларны бір давамы сипатыда қабыл қысек болады. Екі халқыны ет білән тырнағыдан әжіреті болмағанды әжіретіш ұмуман мүмкін емес. Бұл бірадар, ағайыны халқ, әр дайым хамма вақт бірге яхшы күнлерде хам, башыға ағыр мусибат күнлері түшкенде хам, біргелікте елкедаш болады. Парламент вәкілләре хам, мана бүгін келіп, бірнеше күннен бері мана шу Астана шәһәрдә болды, кейін Қызылордаға барды. Қызылордада болып, ондан мана хәзер Түркістанда зияратқа келдік. Асосий мақсадымыз шу парламентлар ортасындағы мұнасабатларны янада мустахкамлаш. Мен шу парламент Өзбекстан Қазақстан парламентлер ара группаны Өзбекстан тарапынан рахбарман һәм раисыман. Күні кеше біз Астанада болғанымызда ikkita парламент вәкілдері мәжіліс білән сенат вәкілдері білән рахбарияты білән ұшыраштык. Көп жылдар халықтың арман еткен армандары әмелге асырды деп айта аламын. Себебі біз со парламентте заң шығарғанда көбірек со шетел тәжірибелерін үйренген уақытта көбірек Европа мемлекеттеріне шығып сол жерлерде заң жазулар бойынша тәжірибе алмастық. Бірақ бүгінгі күнде мінекей екі ел басшымыздың бір біріне сондай қарым қатынастарының тығыз болуы біздерге үлкен бір түрткі болды. Бірінші мінекей қазақстандық ағаларымыз біздің Өзбекстанға келіп со біздерменен біргелікте танысты. Ізінен бізді шақырып, мінекей біз екі-үш күннен бері Қазақстан Республикасында жүрпіз. Бұл жұдайым жақсы сапар болды деп ойлаймын. Себебі сол сапар дауамында біз
Қазақстан мен Өзбекстандағы парламенттардың ортасындағы қарым-қатынасты және де жақсылау бойынша өзімізге бір реже істеп алдық, жол картасын түзіп алдық десек те болады. Себебі бұндан бәрін тек арғы мақсатымыз сол екі халықтың, сол түркі халықтың бір-біріне деген ортадағы қатынастарын және де жақсылау. Ең тек арғысы сол халықтың бүгінгі күндегі ертең келешегін жақсылауға сол тараудардағы заңдарды және де жетілдіру, заңдарды қабыл ету есептенеді. Екі ел арасындағы берік қатынасты қайда жаңғыртып нығайтуда көптеген шаралар қолға алынып, жоспарлар жасалынып жатыр. Бүгінгі делегацияның сөздерінен ұққанымыз да сол болды. Екі ел арасындағы қарым-қатынас бұрынғыдан да қайта жанданып, емін-еркін барыс-келіс жолға қойылмақ екен. Баба кесенесін аралаған делегацияда көптеген рухани дүниелермен танысып, байысып қайтты деген ойдамыз. Әлімсақтан ағайын бауыр болып араласқан екі ел арасындағы байланыс арта берсін. Ақерке Жұмабайқызы, Сұлтан Болатұлы, Тұран, Түркістан.